Армысыздар, эфирде орта толсын. Сіздермен бірге мен, Арайлым Жаңаберген. Түстеніп отырған жандар болса, ас болсын дейміз. Бүгін күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Ал біз хабарымызды бастаймыз. Жалпы қазақта шөппен емдейді, отпен емдейді деген емшілер болған қолы жеңіл. Алайда бұл үрдіс қазір кезде жалғасып келеді. Бірақ осы үрдісті емшілікті қазір кезде осы бал ашып, болашақты ашып, адамдарды емдеп, қазір кезде ақша тауып жүрген осы бақсы балгерлер көбейді десек өтірік емес. Ендеше қымбат телекөрермендер, бүгін осы тақырып турасына әңгіме қозғайын деп отырмыз. Жалпы бақсы балгерлерге сенесіз бе? Бұл туралы ойыңыз қандай? Жалпы енді медицина ма, әлде осы бақсы балгерлерге көрінуді, емделуді жөн көресіз бе? Өзіңіздің ой-пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Біз қазір тікелей эфирдеміз, және де естеріңізге сала кетейік, біз қазір Инстаграм әлеуметтік желісінде де тікелей эфирге шығып отырмыз. Сондықтан да өздеріңіздің қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде бізге комментарий қалдырып жазып жіберіңіздер. Ал бүгін бізде студияда қонақта Юнус Қадырқұлы, облыстық Бекет ата мешітінің наиб имамы, және де Нұрақын Алимов, психиатр. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы енді жаңа айтқандай, бүгінгі біздің тақырымыз осы бақсылық, балгерлік, жалпы емшілік туралы болады. Ендіше біздің бүгінгі тақырымызға тұздық болсын. Алдымен арнайы әзірленген бейнеүзікке назар салайық. Әңгіменің үлкені балшылар болды бұл күнде. Адамзаттың көңіліндегі күмәншілік күдікте солардан, арылмас мұңда солар, күлгөсір қуанышта сол екен. Біреулер балшы балгерлер шынайы қасиет иелері, ол адамға керек деп айтады. Ал біреулер олардан асқан айлакер жоқ жер жаханда деп айтады. Иә, кімнің дұрыс, кімнің бұрыс айтып жатқандығын біз білмейміз, бірақ білуге құмартамыз қашанда. Шын мәнісінде олар кімдер? Балгер, бал ашушы болжам жасаудың ертеден келе жатқан сенімділік иландыру тәсілі. Балгер адам тағдырының өткені, бүгіні, болашағын болжап, шамандық діни сенім бойынша әрекет ететін тылсым сырдың дарынды иесі. Кейде адамдар бал ашу көмегімен өзін не отбасы мүшелерін қауіп-қатерден сақтап отырса, бірде өмірлерінде болжаған. Алайда бал ашу көбіне бұл мақсатта емес, яғни біреуге қастандық жасау тұрғысында жүзеге асып отырған. Бұл жағдайда адамның санасын билеу, дуалау сынды әрекеттер жатады. Тарих толғауы бақсы балгерлердің тамыры сонау кездерден бері екендігін аңғартады. Кезінде ата-бабамыз расымен сондай қасиетке ие болған дегенді ғалымдар да мойындайды. Ал шариғат олардың ісін шайтанның жолына балайды, яғни Аллаға күмән келтірушілік. Заң балгерлерді алаяқтықпен ақша табу арқылы жазалауға боладыға жатқызады. Ал халықтың көпшілігі оларға сенбейтіндіктерін аңғартса, кейбірі оларды қасиетті адамдарға балап, әрдайым айтқандарымен жүреді. Иә, тарих, дін, заң, халық түйдейді. Ал сіз қандай ой түйдіңіз? Тікелей эфирде орта толсын. Бүгінгі тақырып бақсы балгерлерге сенесіз бе? Студияда қонақта психиатр Нұрақын Алимов, және де облыстық Бекет ата мешітінің наиб имамы Юнус Қадырқұлы. Негізінен сіздерден бөлек, біз бүгінгі тақырымызға орай осы балшы емші деген азаматтар да шақырған болатынбыз. Алайда біздің жағы кезекте тұрған, күтіп тұрған біздің ем алатын адамдарымыз бар, біздің әр күніміз санаулы жазылып қойған тәртіпке, тәртіппен өзі келетін адамдарымыз бар, кезекпен қабылдаймыз, тіпті бір айға дейін біз бос емес деген өздерінің жаңа ойларын айтты. Сондықтан да біз енді ол кісілерді бүгін алдырта алмадық қонаққа. Дегенмен енді өздеріңіз жаңа естіп отырсыздар ғой, қазір кезде шынымен де осы бақсы балгерлердің, емшілердің енді ай оңынан туып дейміз бе? Жалпы осылардың айтқан айдай келіп, жаңағы емдеген адамдар осы жазылып кетіп, сондай бір мәселе болғандай осы кісілерге деген халық үйір. Неден деп ойлайсыз? Жалпы сол шынымен де сондай ма? Әлде бұл жалған жаңада ақша табудың көзі екен? Жалпы аға, өзіңіз психиатр ретінде бастайсыз ба? Сіз енді медицина қызметкер ретінде көбінесе сенбейсіздер ғой енді ол кісілерге. Жалпы медицина өзі екіге бөлінеді. Традиционный медицина дейді, сонан кейін барып екінші бөлімі ол нетрадиционный медицина дейді. Нетрадиционный медицинада жаңағы сіздер атап өткен емшілер, бала ашатын адамдар, соның ішінде оташылары бар, сынықшылары бар.
Бұл кісілер өздерінің жинаған біліміне байланысты. Ортада өсіп алған тәлім тәжірибесіне байланысты. Сол ауру адамдарға болмаса, науқас адамдарға әрқайсы өзінің шама шарқы келгенше көмек көрсетеді. Емдейді деп жатамыз, е? Емдейді. Ал енді екінші мәртебесінде тұрған біздің традиционный медицина дейді. Бұл о баста біздің кеңес үкіметінде басында медицинада тұрған адамдар болған, бұлар ғылым адамдар. Ең алғашқы бастауында тұрған Семашко деген кісі болған. Кеңес үкіметі құлағанға дейін остаточный принцип бойынша үкіметтен ақша бөлініп отырды. Кейіннен біздер ресми мемлекет болғаннан кейін біздің мемлекет тиелі әр адамның ауруына байланысты, әр ауруға байланысты нозологический единица дейді, әр адамға өзіне ақша бөлініп отырады. Осыған орай біздің Қазақстандағы басты қалаларда, Алматы қаласында, Ақтөбе қаласында мысалы, Астана қаласында, Семей қаласында, Шымкент қаласында үлкен медициналық институттар бар. Сол медициналық институттарда біздің тұсымызда 6 жыл оқитын, қазір оқу дәріс алуы 10 жылға дейін ұзарып кетті. Білім алған жастар өзінің еліне келеді, болмаса үкімет қайда жібереді, сонда барады. Олар келгеннен кейін больницаларға бөлінеді, емханаларға бөлінеді, поликлиникаларға бөлінеді, ауылдарға бөлінеді, сөйтіп керекті деңгейде ем береді. Жалпы енді түсініп тұрмыз ғой медицинаға. Екінші бөлім жаңа нетрадиционный медицина деп отырғанымыз. Жалпы біздің Қазақстанда діни мәселеге тоқтайтын болсақ, бізде 70% пайыз біздің халқымыз біз сүниттеріміз. Мұсылманство дейді, біз Құдайға құлшылық етеміз. Екіншісі сөнігөйім бар, религия, католицизм дейді, ой, христианство дейді, сөнігөйім бар, католиктер бар. Бұлардың арғайсында өзінің тоқтап өтетін үшінде қызметкер кісілер бар, ол кісілер айтады деп ойлайым. Ал енді, мысалы, біз қазақ, қарғалтамыр қазақ болғаннан кейін, біз дінге өте жақынбыз. Бәріміз сол дінге бағынышты болып есептелеміз. Өйткені оның негізгі себебі соңғы уақыттарда адам баласының басына неше түрлі қиыншылық түседі, қатерлі заттар түседі. Үрей пайда болады, қорқыныш пайда болады. Көп жағдайда адамдар түсінбейді, дұрыс деңгейде. Осыған орай жаңа айтып отырған тәуіптерге қаралады, бақсы балгерлерге қаралады. Енді ол жалпы біздің елімізде жоғарғы деңгейде деп айтуға болады. Не үшін сондай бір жаңа медицинаның жаңағы қызмет ету сапасының төмендігі деп білемін, неге ол кісілерге сенім артады? Медицинаны әлсіз деп айтуға мен тілім бармайды. Жалпы айтайын деп отырғаным, қазіргі соңғы уақытта медицина біздің мемлекетте, біз Қазақстанда мысалы айтқанда бір басқа жоғарғы деңгейге келді. Бұл жерде туында отқан платный медицина дейді, болмаса ақылы медицина деген бар. Қымбаттау көреді ме екен? Соған екінің бірінің қалтасы көтер алмайды. Бір ғана простой зат анализ тапсыру, болмаса дәріханадан барып дәрі алу. Оның бәрі шынымен де қалтаға күш салады, е? Үшіншіден приемға бару, бұның бәрі ақша. Егерде сіз определенно ақы төлемесеңіз, сізді ешкім қарамайды, сізге приемға жазыланмайсыз, сіз көңіліңіз анаған толмайды, менің ойымша. Сондықтан көп жағдайда бір біздің бала кезімізден, жалпы біздің ата бабамыздан келе жатқан қағида бар, барып дем салғызсаң, ұшы қалдырсаң кетеді дегендей. Ұшы қалдырсаң, соның күйін барып, сізге бір жеңілділік пайда болады деген сияқты. Бұл енді біздің қанымызда кеткен ырым. Жоқ, мен ойлаймын, бізде жақын бір ыңғайлы жолы, бұл жеңіл жолы.
Жоқ, аға, сіз мына мен келісесіз бе? Дәрігерлер көп жағдайда адамның өз жаңағы жанын емдемей, тәнін ғана емдеп жүретті, жаңа ішкі сырға үңілмей жатады ғой енді жұмыс болсын. Тәуіптер, балгерлер, бақсылар жаңа жанына кіріп алады ғой осы адамның. Бұның ар жағында мындай қағида бар. Любой еммен айланысатын адам ол кезде сойға адам емес. Оның ар жағында бір қасиетті адамдар бар. Солалар адамдардың тұқымынан шыққан адамдар бар. Оқыған адамдар бар. Оның ішінде білімдар адамдар бар. Мысалы Қазақстанда халық емшісі ассоциациясында тұрған адамдар бар. Бұл кісілер өзінің рекламасын береді. Өзінің аты жөнін халыққа паш етеді де, өзінің қолынан келгенше, мысалы айтқанда, деңгейде көмек көрсетеді. Бұның ар жағында психотерапевтический мера воздействия дейді, орысша айтқанда психотерапия жатыр. Өйткені ол адамдар қабылдағанда сізді сендіріп айтады. Сізге мысалы жазып берген шірткісі болсын басқа да емдері ол дәлелділікпен айтады. Бұның өзі психотерапия болғанда біз оған үлкен күмәнмен қарай алмайды емеспіз. Біз оған сенім артамыз. Сондықтан сенеміз. Осылайша жаңа кісілер ем-дом жасайды. Жақсы, түсінікті. Осыған орай тиісті көлемде оларға біз рахметімізді айтып, болмаса ақшасын төлейміз. Жақсы, түсінікті. Енді біз діни тұрғыда жалпы қалай сенуге бола ма, жалпы ондай бар ма, енді емшілік бар жоқ емес, бар иә, бақсы балгерлер деймін жаңа айтқандай, баяғы заманда да болған иә. Бірақ енді қазіргі кезде шынымен де осы қаржының соңында кетіп қалған жоқ па, осы бақсылық болашағыңды болжайым, кімге тұрмысқа шығатыныңды айтам деген сияқты қазір көп орын алып кетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Алдымен өте керемет тақырыпты қозғағансыз, Алла разы болсын және тыңдармандарға өте пайдалы болсын деген тілекпен. Бақсылық, балгерлік жаңағы бір бөлек дүние, емшілік бір бөлек дүние деп қарастырсақ жөн болатын шығар. Себебі жоғарыда ағамыз айтқандай, кейбіреулері мысалы шын мәнінде Алла ар жағынан берген бір сынықшы, қасиет деп айтсақ па, білмеймін, әйтеуір сынықшы тағы немесе тәжірибесімен мысалы иә, бір ауруларды өткізген өз басынан, мүмкін сол ауруларды өзгелерде көргенде осы мысалы ем болады деген сияқты, тағысын басқа білімімен, бұл бөлек тақырып. Емшілікті бөлек қарастыру керек дейсіз ғой, негізінде бөлек қарастыру керек па деп ойлаймын. Ал енді балгерлік деген тақырып енді таза, ол енді ол бөлек бір тақырып оған. Демек балгерлік деген шынымен де жаңа бұрын енді көріп келдер дейтін едік қой, балашат қазір бір құнды заты жоғалса да осы балаштырып жатады ғой. Сол енді қараңыз, жалпы осы осы тұрғыдан бір түсіндіріп өтейік, болатын мына әлемдегі болатын бір ерекшеліктер мысалы. Бірінші мұғжиза деген болады. Мұғжиза дегені сүйікті ардақты пайғамбарлардың ерекше істеген бір іс қимылдары. Оны адамзат былай істей алмайды. Ар жағынан өздері де қалауларымен емес, Алла тағала оларға беріп тұрған бір қасиет. Екіншіден керемет деген болады. Әулиелердің кереметі бар деп айтамыз, иә. Бұл ахли сұннаның сенімінде бар нәрсе. Керемет. Мысалы сіз болжау деп айтасыз. Болжау болғанда ол адамның нық наным сеніміне қаралады. Егер де ол адам 5 уақыт намазын түгендеген болса, Аллаға деген сенімі, қияметке деген сенімі мол болса, сөйтіп барып болашақты өзі мына қасиетті Құраннан, хадистен жинақтап түсінігін айтқан болса, мысалы кезінде бұдан 300 жыл бұрын кімдердің де айтқан ата бабаларымыздың да болжамдары кейбіреулерін қарап отырсаңыз келіп отыр. Олардікі не деп сұрайды да кейбіреулер? Олардікі керемет. Олардікі бір болжам болғанда мына қазіргі жаңағыдай балгерлікпен айналысып мына карта ашып беріп бүйтіп былай болады солай болады дейтін адамдарға ұқсамайды олардікі. Ол кереметінен Алла тағала ар жағынан беріп тұрған бір қасиетпен айтып жатыр және ол кітапқа салыстыра отырып айтып жатыр. Ал енді үшіншісі истидраж деген бар. Истидраж дегеніміз ол міне таза балгерлердің сондай адасушыл жолында жүрген адамдардың көрсететін
өзінше кереметтері, өздері атап қойған кереметтері. Жоған, сөзіңіз аузыңызда, негізінен осы балгерлер қазір айтып жатқан шынымен кейбір, сенбейін десең, кей кезде бір орындалып жатады. Ол неден? Шайтан лағнат шағыр, міндетті түрде адастыру үшін оларға көмектеседі. Оларға көмектеседі. Жындар болады, шайтандар болады, адастырушы. Олардың ойлап отқан, мысалы, оларға келетте бір хабарын жаңдай не істейтін болса, мысалы алайық, я, 10 сөз айтатын болса, соның 9-ын өтірік қосып тұрып, біреуін шындыққа неғылып, сөйтетте ана автоматик адамның ойы, санасы ана бір шындық орналасқаннан кейін, мына кісі өте білгір кісі екен, білетін кісі екен деген сияқты бір, енді ағамыз психолог, сон білетін шығар. Адамда бір не пайда болады, сенім пайда болады. Бұның бәрі стидраж. Бұның бәрі. Қазір қарасаңыз, қанша сиқыр нелері көбейіп кетті, мысалы, әртүрлі нелерді істеп жатыр. Бәрі сиқыр, бәрі көз бояушылық, стидраж дегеніміз сол. Көз бояушылық. Демек, қазіргі бақсы балгерлерге де сондай баға бересіз, е? Аха. Мына жерде енді біз Instagram әлеуметтік желісінде де WhatsApp-та да отырмыз. Келіп жатқан хаттар бар екен. Саламатсыз ба? Медицина қазір бизнес проект болып кеткен. Өйткені тіпті керек емес анализде тапсыртады. Қарайған ақшаға содан халық қайдан сенсін дейді. Біреулер жазады, жоқ, мен тек Аллаға сенемін дейді. Жалпы жаң ағамыз айтып кетті, шынымен де қалтаға күш салғандықтан шығар, көбінесе медицинадан көрі жаңадай осы емшілерді жағалап кетеді. Жеңіл жағын. Жеңіл жағын. Бірақ енді олардың да ақшасы қазір жеңіл деп ойламай. Ыңғайлы жағын. Енді қол жетімділі жағын. Енді қараңызшы, мына емшілік тұрғысынан айтатын болсақ, ардақты сүйікті пайғамбарымыздың өзі де ем деген. Және Айша анамыздан да риуаяттар бар. Тағы Айша анамыздың өзі де шөп емдермен пайдаланып, мысалы ем деген. Алайда от пен емдеу деген тәсіл болған, сүйікті пайғамбарымыз жақсы көрмеген оны. Айтып өткенде, отпен емдегенде жақсы көрмеген. Ал енді, демек, қасиетті Құранның аяттары менен, сүйікті пайғамбарымыздың дұғалары менен, және шөп дәрілер менен, тәжірибеге, ғылымға салып, емдейтін болса, ол діннен адаспаған, ол адам діннен шыққан емес. Алайда, жаңағы, өзі де адасқан күйде, адамдарды да адастырып атқан, не бір емші атақ, алып, мысалы, емші сынақтар бар. Онда жоқ, қашқар алмаймыз, ондайлар да бар енді, шыны керек. Енді өтірігіміз, бәрін барып, емшіден емші қойма айналып шыққандарда жетеді, мысалы. Қазақстанда қазір таңда дейді, арнайы сертификат алған 2000-нан аса халық емшісі бар екен дейді. Ал, бұл кісілерге сонда қайдан... 20 мың қыл жібермей ме екен? Енді бұл кісілер емші деп жаңа сертификат алғандардың барлығына сенуге болады ма екен жалпы? Енді айтып отырмын ғой, ол сертификаттар қай жерден қалды? Біз оларға несіне тиіспейміз. Алла берген біреулерінде дарыны болады, қасиеті болады, басқасы болады, енді не атасақ та. Бірақ дегенмен ешқашан да емшілігі, мына ұсынып атқан жолы, бағыты қасиетті шариғатқа қайшы келмеу керек, соған тоқталуымыз керек. Мысалы, кейбір емшілерге барады, өздері дым бітіре алмағасын, ойбай сен 40 күн ана әулиеде түне. Одан шықтай 10 күн ана әулиеде түне, мына жақтан тұрды ана әулиеде ауна, не қылыпсың, өзің де адасқансың, біреуді де адастырыпсың, мен істей алмаймын деп одан да, Алла сақтасын. Мен қолымнан келмей, Алла шипаңды берсін де, сен сәл бір тәубе ет де, дұға ет де, одан да тура жолды көрсет. Жоқ, әр қайсын алатта адастыр жібереді, Құдай сақтасын, онда емшілер өте көбейіп кетті қазір. Жақсы, енді міне WhatsApp желісіне де келіп жатқан хабарламалар бар. Менің таныстарым бақсы балгерлерге барып, болашақтарын болжатады. Не істеу керектігін сұрайды, дем салдырып жатады, сол дұрыс па дейді. Жалпы енді болашақты болжау туралы. Мынау менің тақырыбым, кешіресіз. Енді қараңыз, хадисте сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады. Лайса минна, бізден емес дейді. Ол адам 5 уақыт намаз оқыса да бізден емес деп тұр. Қорқынышты, өте қорқынышты. Болашақты демек болжауға болмайды. Болмайды. Ол Алла ғана біледі. Болды. Қараңызшы, мына балгерліктің де түрлері өте көп. Түрлері өте көп. Біреу мысалы, алайық жұлдыздарға қарайды. Қазір интернет желістерінде, телевидениеде, мысалы, телеарналарда көрсетіп атады мысалы. Адам туралы жұлдыздар әлеміне мысалы не істеп сеніп атады. Біреулер құмалағаш, біреулер тіпті Құранды өзі парлигерлікке айналдырады. Құдай сақтасын, Құранды ашып жібереді, жаңандай, мынандай бет, мына жақсы, мынандай бет жаман деген сияқты. Құдай сақтасын, адасушылықтың түрін шығарып беріп жатыр шайтанға. Ал сүйікті пайғамбарымыз айтады,
қараңыз. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады. Бізден емес дейді. Мен татайяра ау тутайяра. Қараңыз. Бұрынғылар мынандай форматта балгерлік жасаған. Жолын ашуын қалай білген? Мысалы, жолға шығатын кезде бір құсты алып ұшыратын болған екен. Сол құс оң жаққа ұшса менің жолым болады, жолым ашық кете беруім керек. Ал сол жаққа ұшса ойбай бүгін жол жүретін күн емес екен деп тұрады. Кері қайту керек. Қараңыз, ол құс ал ұшпай қалса не болады? Ал жақсы ұшты мысалға. Құс менен шешіп отырасыз ба? Мысалы, ақылға да сыймайды. Қазір сіз қабылдай алмайсыз мысалы ойлап қараңыз. Алла Тағала соны Құранның ішінде де айтады. Ал болмайтын нәрселер. Сосын екінші тағы бір несі бар. Қараңыз, ау такахана ау туки, тукахина дейді. Кахин деген бар. Балгер бас мысалы нелер, иә? Карта ашады. Бір тәсбих мен өзім көзіммен көрдім. Құдай сақтасын бір кісінің бір балдары ауырған кезде адасып барып біреуді алып келіп жаңағы отырдым. О кезде басында да тақия жоқ, жаңағы үйде болған соң отырдым. Не істейді екен? Бірінші рет себебі бір көрейінші мынаны не істейді. Алып келіп бір патносын, патносының үстінде көптеген суреттер бар. Білмеймін, қарағанда жоқ деген сурет. Алып та ана тәсбихті бүйтіп де тастап жіберді. Сөйтіп тұрып ана тәсбихті санап деп жегін тартып ана шайтани бір амалда көрсеңіз, ана өзі қиналып атқан жанды бірінші қорқытып қиналтады. Менен басқасы емдей алмайды мына баладың деген дей қылады. Қараңыз. Шайтанның ойы, ана ойларының бәрі. Қорқытады да сөйтеді. Мынау 18 болды дейді де бүйтіп тұрып өзінің алдына бүйтіп көрсетеді. Ана қасында ағамыз бүйтіп тұрып 18 дегеніміз не ол, не болады дейді де жаңағы. 18 2 9 болады дейді ма? Енді оны деген бірінші класстағы балаға да үйретсем мысалы болады. Ал енді 2-9 не болады деп тағы сұрайды ана бейшара қорыққаннан. Жаман болады дейді. Енді жаңағы не болады мысалы. Көрдіңіз бе? Солай қорқытып сөйтіп тұрып маған миллион берсең дейді. Миллион берсең мына бала емді менен басқасы емдей алмайды деп шығады. Асқар, ал енді бұған не айтамыз дейсіз ғой? Енді бұндай адамға сіз сенсеңіз, сүйікті пайғамбарымыз айтады. Бұндай адамның сөзіне сіз сене қойсаңыз, Алланың маған жіберген қасиетті Құранына сіз сенбеген көпірлік танытқан боласыз дейді. Қараңыз, ау такахана ау тукахина лаху дейді. Кім сондай балгердің алдына, сондай болашақ болжайтын, карта ашатын басқаның алдына барады, немесе өзі ашады дейді. Ол да болмайды. Ау сахара, ау сухин. Немесе сиқыр жасайды өзі, дуалайды біреуді. Қазір емшілік көп, Құдай сақтасын. Біреу не қылып алса, ойбай алып кел, ананы алып кел, мынаны алып кел, қазір қаратам өзін. Бірақ енді дуа деген бар ғой, иә? Бар ол, сиқыр, Құдай Құранда қара магия деп жатады мысалы, дуалау деп жатады, дуалау. Бәрі осы форматтың ішіне кіреді негізі. Мына тақырыптың ішіне кіреді, бәрі бөлек. Бір есіктері бар өзінің. Жоқ, жалпы дуа деген бар, оны алатын да адамдар бар ғой, иә? Дуа жасайтын адамдар бар. Олар кәпір, нақ кәпір. Оған ешқандай Құран аяты бар оған, ешқандай қаша алмайды. Кім дуа менен айналсады, оны Алла Тағала шайтан деп атады. Ал сол дуаны енді алып емдейтін адам бар ма? Енді сол дуаға барған адам дейді, қараңыз. Сол қараңыз, ау сахара, ау сухира. Сиқыр дуа жасайды, немесе жасатады. Онда не деп атыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям? Фасатта қаху, сүйтетті оны шындық деп ойлап, сенет дейді, соны растайды, иә, сенікі болды деп. Фасатта қаху бима яқул. Анаң айтып тұрған бәрін сеніп тұра ма? Фақада кафара бима унзила Мухаммад. Бұл Мұхаммедке, пайғамбарға түскен, бұл Құранға, шариғатқа, исламға күпірлік танытқан адам дейді. Сондықтан біз бұндай маңызды нәрсені неге айқын айқыры ашпасқа, айтпасқа, неге халықтың осындай түрде адасуына көз жұмып қара болмайды ол. Сондықтан оны міне шыны керек үлкен жақсы тақырыпты қозғағаныңыз бар, рахмет. Жақсы аға, жерде енді Нұрахан аға сізге бір сауал қойғым келіп отыр. Психиатрсыз ғой, иә? Түрлі деңгейдегі енді алдыңызға түрлі адамдар келеді ауруымен, иә, мысалы ішіне жын кіріп кетті деген де бір енді емшілерден, жаңағы бақсы балгерлерден естіп алады да сондай да адамдар болады. Сіздің де алдыңызға талай келген шығар, иә? Емшіден келіп сіздерге келіп емделген
Болды ма сондай өзіңіздің тәжірибеңізде? Мен осы психиатрия саласында жұмыс жасап жүргеніме 35 жыл болды. Соның ішінде көптеген бір жағдайлар кездессе де, біздің халқымыздың білімшілігі, көзқарасы өрімін төмен деп айтуға мен дәтім бармайды. Себебі кеңес үкіметі бәрімізге білім берді. Әр үйдегі жігіттің қыздың қалтасында күректеу диплом бар. Соған қарамастан көп жағдайда жаңа ұлы мәртебелі тақсыр айтып кетті. Біз бір жеңіл жолын қараймыз, ыңғайлы жағын қараймыз, соларымды сақтаймыз. Оның енді бір жағына да медицинаның да кінәсі бар шығар деп ойлаймын. Өйткені бір қабылдауға барсаңыз, любой дәрігер сізге қарайған анализ тапсырғызады. Екіншіден барып сізге қарайған узкий специалист дейді, қысқа специалистерді. Көрдің дейді, солардың уәжін әкелгені кейін ғана қарайды сізге, емдомын жасайды. Оған қазіргі бір осындай қиыншылық уақытта біздің халқымыздың халық өзі қиын жағдайда болады. Жағдайы болмайтын адамдар бар, бәрінің мүмкіншілігі болмайды. Жаңа айтып отырған жеңіл жолын қарайды. Осы биылда бір сондай жағдай болды. Менде емделіп жүрген жігіт, шешесі Жетібайда мұнайдың айналасында жұмыс жасайтын адам, 5 миллион ақша алған. Біреулерден естіп өзенге барады. Өзенде екі жігіт, оңтүстік жағынан келген жігіттер. Сол адамдар емдом жасайды. Емдом жасағанда шешесінің айтысына, баланың айтысына қарағанда науқас жігіттің сенің ішіңде жын шайтан бар дейді. Орысшасы нечистый сила. Соны енді шығару керек. Балаңыздың бойын аластамасақ, одан шықпаса, бұл беті бері қарамай дейді. Бұлар өзі Жетібайдың тұрғындары, бұлай пәтер жалдап өзінде жатады. Сонда есептеңіз, әр сеансы гета 1,5 теңгеден есептегенде сонда 3 айдай бұлар ем алған. Соны көйін мен өзім науқас жігітпен сөйлестім. Сонда мен айттым, енді сіз маған емнің қалай жүргізгенін айт дегенде, бұлар бірінші мені буындырды дейді. Біреуі қол аяғымды ұстап отырады, екіншісі мені буындырды дейді. Жіппен. Жын шығарамыз. Сол кезде менің көзім алдында, енді жалт ойнайды ғой. Ауа жетіспегенде көзің кислородный голодание болса, мида оттегі жетіспесе, жалт ойнайды. Жалт ойнады ма деп айтты, айттым дейді, я деп. Сонда шайтан шықтырып айтты дейді. Сонымен шығарып па шайдан? Шығарат дейді. Сүрінгөйін екінші бір методтары бұлардың жаңағы, мен өзім ойлақ балдым дейді, мен тоқпын соқтырды, электрошокер ұқсайды дейді. Өстіп деті бір жары миллиондай ақшаны біз таратқаны кейін, мен шешесім айттым дейді, бұл ақша таусылды ма деп, шешем айтты дейді, бір жары миллион көттіргені кейін. Біз Жетібайға қайтып келдік, содан мен шешем айтып дейді, мен осы бәлінесе қапар дейді. Бұл бір случай. Бірінші сіздерге келмей, емшілерге барып алған? Келмейді, келмейді. Бұл бала өз есепте тұрған бала, екінші топтағы мүгедек бала. Шешесі жағына бір өрес көлдік мінез байқалады, енді шолақтық па деп ойлаймын. Соның көйін көп жағдайда біздің науқастарды алып бұл оңтүстік облысына кетеді, Шымкентке кетеді. Сонан кейін Белый Воды деген жер бар, сол жерде бір тәуіптер бар дейді. Сонан кейін Тәжікстаннан келген молдалар бар көрінеді, жаңағы духовный лицо дейді. Салпы көбейіп кетті. Иә, соларға емге апарады. Енді острый фаза период болезни дейді, болмаса сондай бір острый периодта сол жаққа апарып әртеп пойызбен осы жерден такси жалдап кетеді. Бұл қарайған ақша тұрады. Болмаса көп жағдайда мына біздің енді ой дейміз ғой, қазақта Қарақалпақстанда көп жағдайда екі өзеннің сағасын Тұран ойпатындағы орналасқан халықтарды ойда дейді, сол Қарақалпақстан қалып кетеді, ол жаққа апарып жаңа әулие көтіне өтеді. Осы жақта да сондай көп, содан халық арыламай келеді. Негізінен енді жаңа мысал сізге келді, иә, сіздер мысалы өздеріңіз медицина тұрғысында емдей алмайтын болсаңыздар, өздеріңіз кей кезде бір кеңес бересіздер ме? Жаңа емшілік қасиетпен алып еш уақытта ондай, біз олар адамдарға ондай уәж айтпаймыз, оларға ондай совет те бермейміз, ондайға өйтіп айтпаймыз. Ол өзі өзінің ауруын, сырқатын білетін адамдар,
bizге келет, жагдай булай жаман болмаса амбулаторуна аякта эм алады. Эгер острый жагдай болгон жагдайда эмканага жатат, өзүнүн определённый срок бар, стационар бар, өкмөттүн бүкүл эми бесплатный го. Биздер де солай. Сонун кийин ошо соңку жагдайда сондай болду. Ошо Бейнеу шаарынан жас келинчек ауырган экен. Атырауга апарган, Атырауга апарган жерден ошо биздин бир тәүпчүлөр буларга цена койгон, ошо 7 күн эмдейбиз, 7 күн эмдеген 250 000 акча төлөйсүз, сонун кийин барып бети бер карайт деп, сону акчасын төлөп эмдеткенден кийин эч кандай динамика деген болот, динамика бир жакшы жагы, жаман жагы өзгөрүш болгондон кийин бизге алып келди, ойбайлатып, байбайлатып, айтып, байдап, матап. Сонда кийин кыз айтты, Атырауга неге бардык деп. Сол сыякты бизде көп кездешет. Бул энди халыктын кичине көз ачылган жөн деп ойлойм. Сол жагынан токтолгонубуз жөн болот. Энди болот. Негизги маселе болуп аткан жайттар, окуялар аз эмес, жай эмес. Осыган көз жума карап отуруп жаңага отура бергендин пайдасы жок, сондуктан нык айтылуу керек. Жалпы эн жаңа айтып жатыр го, 2000га жуук халык эмчиси деген арнайы сертификат алган эмчилер бар экен. Бирок энди суларды бир бакылау дейбиз го, контроль дейбиз, бир бар ма экен сондай бизди бакылап отуратын, күн көрүнгөнгө бармайтындай жаңа эм алган. 2013-жылы Казакстан 13-15 сентябрь аралыгында Алматы қаласында Казакстан халык эмчилеринин болошагы халык эмдөө маселеси деген үлкөн конференция өттү. Конференцияны жүргүзгөн профессор, академик Зыядан деген жигит бар. Сол кишилер айтып атканда жагындай өзүңүздө сончаланга сертификат берилген, ал на каком основании, кайлай берилген, ошол жагынан биз билбейбиз. Оны сатып алдым экен дейсиз го, э? Ол да сол жагыда, сол жагыда мүмкүн болуу мүмкүн. Жалпы энди мына жерде да көрерменге сурак коюп жатыр экен. Өзүңнен өзгөгө түс жорутуу дурус па дейди Ахмаржан эсимде көрерменибиз. Түс жорутууда жалпы айта бериңиз. Түс жору жалпы бар арине, бирок сүйүктүү пайгамбарыбыз айтат салам. Биринчи жоруган адамдыкы болот, сондуктан билмейтин адамга жорутууга болмайды. Эгер өзүңүз да жорой албай отсаңыз, онда жакшылыкка жоруп жаңагы калдыра салган жакшыраак, жаңагы бирөөгө айтып аны терс жоруткандан көрө. Сондуктан билетин адамына жакшы жоруйтун илими бар адамга жоруткан дурус болот жору. Кыскасы. Жакшы жагынан кээ бирөө үчүн менде бир жаман жагынан жорук койсо сону оюна алат да тек сол менен кетип калат адамдар. Бул энди бир даяшы болайды го, тагы тагы. Дуалар, дуалар. Биздерде аны булай деп айтууга болот го, мына сновидение деген болот, бул болмаса жаңагы түс көрүү дейди. Бунун жакшы жактары да бар, жагымсыз жактары да бар. Эгер адамдын бир стрессовый сетовага түшсө, бир жаны кыйналса, болмаса бир убайымга түшкөн жагдайда, сол өткөн кеткен затты түшүрөтүндө адамга келет, өйткөнү адамдын мыйынын өзүнүн бир центрлеринде биоток түшөт. Ол сол сизге как кинофильм сыяктуу көрүнөт. Энди жаңы сайт кээ бир кезде бир күнү мен ойлаганың алдынан келген нерсе сол түшүмө кирет. Мындай айтканда навязчивый эмесли дейди, болмаса жабыска кой. Сол күн эртесине сол болгон затты айтабыз. Өзүмүзчө жана талдайбыз отбасында, сөйлөгөн көп жагдайда болот. Сол түсүн жоруткандан кийин барып жана мал соятындар бар, непил садага беретиндер бар. Исламдын ар кайсынын жагдайына байланыштуу. Ислам дининин эң керемет бир түстөрүнүн бири адамды нык сенимге апарып токтотот. Нык сенимде жүргөндөн кийин жүрөк тынч болот. Ол бир түс менен барып өмүрүн жанагы адасуучулук менен башка менен зая кылмайт. Ислам дининин бир керемет түсү осу нык сенимге токтот. Сондуктан жаман түс көрсө сүйүктүү пайгамбарыбыз айтады, турдуңбу аны эч кимге айтпа дейт. Нагыласың жорутуп айтып эч кимге айтпа. Киши керим өзүң шамаң жететин садакаңды бер, садака бәлелерди кетиреди. Жана эгер тагы уйктагың келип атса, мисалы түндө уйктады, әлі таңға дейін мысалы уақыт бар тағы, ұйықтағысы келіп тұр, шаршап тұр, иә, бірақ жаман түс көрді, шошып кетті. Сүйікті пайғамбарымыз айтады, сол жағыңа қарай түкірді, сол жағыңа қарай дем салғандай деп түкірді, бұрынғы қалпыңнан басқа қалыпқа ауыстырды, жат болды. Жүректі қалай тыныштыққа көресіз бе?
Al bir ötüs köret, mananı senimeden nık yemez. Hmm? Hmm. Al atta oybay jağı. Tönü menen, uayım men, yuhtay almadım, dep şıga, tağısın basqa. Sonuqtan, kajet jok. Sen ugerek, jaksı. Balşı, baksı degen, ötürük angime, psikologiyanın buzadı. En birinci psikologiyanın damıtu gerek, yani öz sanasın damıtu gerek. Sonda ana baksı balgerlerge senim azayadı, depti. Körmendere endi türlü pikirlerin kaldırat. Ya, jaksı oldu. Ol, kazırgı tilmenin aytatın bolsa. Hmm. Kazırgı tilmenin, özünün, adam özünün nesin senimin kalıptastıru gerek. Ol da, elbette senim olsa, oku men, ғалым, ilim salasındağı adamlar men otursu men solar men fikirtinde osunday jaksı majlislerde tabulu men senim kalıptasıp. Özdüğünden kalıptasıp senim degen. Baksılarga, balgerlerge jalpı senu, bul Allah'a serik kosu dep, jani sonday da bir angimeler bolup jatadı, ya? Negizinen osı psikologiya deymiz o, jaŋa adam birinci özünün psikologiyasın zerttep alu kerek, kazir endi psikologtar da köp, ya? Негизи сол қаншалықты ол да бір ілімді іздеудің бір түрі ме сонда? Дүниеге ілім сияқты адам зерттеу, адамның ішін зерттеу. Ол да болады, иә, жалпы адам. Ол енді ол бар өзінің саласындағы бір адамдарға керек болатын адамдар болады. Мысалы, қазір жағы бір ұстазымыз айтқандай, қазақ білмейді өзін не болғысы келгенін білмейді. Орамал тартса ойбай әжеріміз орамал былай тартпаған, енді былай не қылса Bula aytqanda, şin mende bir ğılım men, bilim men, ar jağın bir nemen zertep ustastıru gerek. Adaspau gerek. Adasu şığınğa uşıratadı. Adasu Allah'nın alında künadan bölek, dünyelik aqşa jağından bolsın, dünyelik qay qırından bolmasın, şığınğa uşıratadı. Sol yemşilerge barğandan keyin qanşa bulay жағы ана әулие, мына әулие жағы малсы басқа қала сөйтіп қиналып атқандарды көресіз. Өзі нан таба алмай жүргенде бишараға бір малды жүктеп жібереді, тағысын басқа деген сияқты. Сондықтан адаспау керек. Адаспау керек. Шын қазір осыны да қазір жалғастырайық. Ол сөзде шынымен де қымбат телегөрермендер, мына жерде бір айта кетейік. Біз тікелей эфирдеміз және де WhatsApp нөміріне хабарласудың қажеті жоқ. Біз қазір тікелей эфирдеміз. Сондықтан да Үй телефоны жазылып тұр, жұмыс телефоны сол жерге хабарлассаңыздар аламыз, ал WhatsApp желісіне хабарласудың қажеті жоқ, тек өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Және енді жаңа айтып жатсыздар ғой, шынымен де кім боларын, не боларын білмей қалды, иә, соңғы кезінде кімге сенерін деген сияқты, енді бұл дүние тұрғыда жоқ, бұл мұсылмандыққа жат қылық деп айтып жатады, иә, біреулер шынымен жаңа адаспаушылық. Жалпы адам, жаңа енді көзі ашық көкірегі ояу адамның өзі шынымен де қазір психологияға кетіп қалғандардың өзі де бір басқа дүниелерді айтып кетеді. Мысалы, адаспау үшін жалпы не істеу керек адам? Кімге сену керек жалпы? Ең бірінші білім алу керек. Мына бізге Алла Тағала қасиетті Құранды қалдырды. Бұл қияметке дейін мұғжиза. Мұғжиза дегеніміз жоғарыда айтып өттік. Пайғамбарға берілген ерекше осындай бір қасиетті кітапты біз үшін жолбасшы қылып қалдырды Алла Тағала. Ешқандай ішінде күмән жоқ, бәрін айтып өтті. Екіншіден, ардақты сүйікті пайғамбарымыздың өзінің көрсеткен жолы, өмірі, олар бәрі бізді тура жолға сүйрейді. Тура жолға түсіріп алып барады. Сондықтан әр адам өзінің деңгейінде бұдан үлесін алу керек. Ол емші ма, ол басқа ма, ол былай емшіге барайын деп атқан адам ба? Өзінің деңгейінде ол адам осы Құранда мен мысалы осы жағдайға түстім, маған бір осы Құран аятынан бір не бар ма деп іздеу керек. Бұрынғы ғалымдардан айтады, ғалымдар бір аттың үстіне баратса құлап қалған екен. Сонда ас үстіне түсіп шәкірттерді көтерейін деп атса, қойыңдар, қоя тұрыңдар деп айтады. Осы менің құлағаным қай аятта бар еді, көрейін, іздейін деп айтады. Сонда шәкірттері, ой Алла, сіздің аттан құлайтыныңызды Құранда жазылған ба не десе, мүмкін емес, адам баласының өмірінің бәрі Құранда жазылған деп айтады. Бәрекелді, осы жерде сөзіңізді қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен сөзіңізді. Ұялы телефоннан хабарласып тұр екен. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Алло, қайырлы күн. Қайырлы күн. Мына имам мырзаға сұрағым бар еді.
imamımızı kalay etken, boy tumar jayında köz karalsa kalay etken, onun içinde mesela boy tumarda boyun batağı jayın bizde, o içinde Kur'an'ın ayetleri bulat deyip, birler duğa bulat deyip, mesela jalpı, şimdi berek etseken boy tumar jayında. Boy tumar jayında jalpı İslam'dağı köz karas, kişkentay sabilerge eş kanday kedergisi jok, problemi jok. Болады сәбилерге. Үлкен кісілерге де енді рұқсат емес деген көзқарас басым. Неге? Сенім соған қарай ауып кетуі мүмкін деген сияқты. Сондықтан. Ал енді Құран аяттарынан болса, мысалы бір жасы үлкен, бірақ ауырып жүр, өзі өзін таба алмай жүрген адамдар болуы мүмкін. Оларға Құран аяты пайда бере ме дегенде ғалымдар осының үстінде бір пікір таластарын айтады енді. Бүрөлөр рұқсат деген көзқарасты айтады, бүрөлөр рұқсат емес дегенге тоқтайды тағы да. Жалпы сүйікті пайғамбарымыздың кезеңінде бір әйелдің жаңағы бой тұмар таққанын сүйікті пайғамбарымыз көреді. Сонда бұл не десе, бой тұмар дейді. Алып таста оны дейді. Енді пайғамбар тұр, әлбетте оны пайғамбардан алмаған болып тұр ғой, сүйікті пайғамбарымыз сұрап отыр ғой, бұл қандай деген сияқты, не деп. Сонда әлгі әйел айтады. Мен бұны алып тастаған кезде көзімнен жас ағады дейді, автомобиль тоқтамайды жас дейді. Мынаны қойған кезде тоқтайды дейді. Сонда айтады, саған бір жын шайтан не болып тұр ғой дейді да, мысалдап болып. Сен мынаны алып тастаған кезде көзіңді барып шұқитын дейді да. Сені адастырмақшы ғой дейді да. Ондай да бар дейді. Көріңізші, қараңыз қандай дәрежеге дейін, керек болса бір жерімізді түртіп тұрып та адастыруға дейін алып барады. Сондықтан нық сенім сол жүрек. Сенім тоқтату керек, тоқтау керек. Бой тұмары тақырыбында жоғардағы айтылғандай. Бізде енді 2 минут уақытымыз қалған екен. Енді сізге тағы да бір сауал. Жалпы қазір нумерология дейді, сандық нумерологиямен байланыстырып өмірлерін біліп алады, болашақта не болады, қашан тұрмысқа шығамын. Осы жөнінде. Әрі өтірік. Оған демек ондай жоқ, е? Ешқандай. Әрі өтірік. Жақсы, енді өздеріңіздің тілектеріңіз. Мен айтатыным былай, біздер кеңестік заманда дүние келген адамдармыз. Соңғы буын, мына біздің соңғы буындар, мысалы айтқанда жастар, қазір басқа дәуірде ғұмыр кешіп жатыр. Кеңестік дәуірде бізде религия мәселесі кішкене қиындау болды. Мына жаңа мемлекет болдық, жаңа дәуір келгеннен кейін религия ашылды. Оған дінге ешқандай қайшылық та жоқ, ешкім сізге кедергі жасамайды. Менің айтатын дегенім, кішкене біздердің адамдарымыздың, біздің еліміздің, жұртымыздың, халқымыздың өмірге деген көзқарасы өзгерді. Бұл жерде кішкене ажыратып білу керек, жақсы жағын, тиімсіз жағын, жаман жақ деп мен айта алмаймын. Қазір басқа өмір деңгейі келді. Осы өмір деңгейіндегі бұл енді социальная структура деген бар, занятость деген бар, жұмыс мәселесі, еңбек мәселесі, социальная защита населения деген бар. Сонан кейін бәріміздің басымызда семья бар. Семьяны бағу, қағу, жастарға тәрбие беру. Менің айтайын дегенім, соны дұрыс деңгейде білу керек. Ал енді халық емін алу қағидасы, сонымен қатар жаңағы мына кісі айтып кетті, намаз мәселесі, оның ешқандай зияны жоқ. Дегенмен халықтың адаспағанын жөн деп ойлаймын. Жақсы. Беріліп кетпеу керек дейсіз ғой, иә, қатты. Әр адам өзінің барлығы өз орнымен. Әр адам өзінің алған біліміне орай сол деңгейді білу керек дейсіз. Білімі сеніміне байланысты дейсіз. Жақсы. Соны ұштастыру керек. Осымен біздің уақытымыз да тамам. Сіздерге келіп осындай әдемі әңгіме өрбітке көптеген сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге көптен көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісін көріңіздер. Қымбат телекөрермен. Бір тілек тек қана ана Фатиха сүресінде ихдинас сиратал мустақим деген бар ғой, иә? Бізді тура жолыңа сал деген. Соны көптен көп айтып жүрек. Шынында осындай нелерде адасып қалмау үшін
осыны айтып жүрүүгө болот. Жана анандай сыйкырчы палгерлердин алдында Фалак менен Насты окуп жүрсө, сүрөлөрдү Алла көп. Алла береке берсин. Курсиде эртеңирде кайталап отса, Куран Каримдин жол коргоонушу, мен ойлойм, баарыбыз ол керемет сүрө. Жан тынчтыгы сол күнү адам жумушка барсын үлгү истеген аракетинде береке болот деп. Керемет. Көптөн көп рахмет, кымбат телекөрүмендер, осы менен биздин хабарыбыз тамам. Аурумаңыздар, аман жүрүңүздөр.